дайын жауабын беріп тұрмын. Соны реттейсіңдер. Қай теңдіктен қай теңдік болатынын, және ішінде қате бар. Қатені алдарында қызыл фломастер бар. Қызыл фломастерменен табасыздар. Қате бар. Үшінші топ. Бірінші топ. Екінші. Берілген есеп. Үшінші. Төртінші. Бізге берілген есеп косинус сек альфа минус бірдің синус сек альфа қатынасының бізге минус тангенс альфаға тең екенін дәлелдеу. Бізде ең бірінші мына жерде косинус сек альфаны формула бойынша біз ашып жазып алдық. Ол 1 минус 2 синус квадрат альфаға тең. Және де әрі қарай минус 1 бөлінген синус сек альфа. Енді осы жерде бізге 1 мен 1-ді жойып жібереміз. Сол кезде бізде минусты алдынан шығарған кезде 2 синус, значит біз қатені таптық. Бұл жерде 2 синус куб альфа емес квадрат альфа болады. Және синус 2 альфаны біз ашып жазған кезде, формуласын ашып жазған кезде 2 синус альфа көбейтілген косинус альфа шығады. Mınaның жауабы енді бейбіт сізден сұрайын, я? Мына формуланы, қай формуланы пайдаланып шығардың? Бейбіт. Косинус 36 градусты. Қай формуланы салдың? Тақтада тұр, ана жерде қараш. Қайсысына салдың? Қай формуланы салдың? Ана біріншіден бастаймыз. Бірінші, екінші, үшінші, төртінші, бесінші, алтыншы формула. Қай формулаға салдың? Bir tексеріп жіберейік, жауап сенен. Апай істеген. Енді қазір қасындағы адам сол есептің шығарылуын білу керек. Қазір мен сұрап шығам бәрімізден, я? Яно екі сложный декальтың формуласына салды, я? Кеттік. Азамат, мына формуланың қай формулаға сүйеніп қай жауабын алдыңыз? Қай формуланы? Нешінші формулаға салдыңыз? Соң басқа мына формула сәйкес кетіп тұр ма? Арман, ал қайсысын сен талдап айта аласың? Мына формула нешінші формулаға салдың? Синус 30 градустың мәні енді сіздер 2 синус 65 градус, косинус 65. Бірінші формулаға салдым. Ал, біле ма Өмірбек?